Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев DP World компаниясының басқарма төрағасы Султан Ахмет бин Сулаймды қабылдады. Кездесуде тауар тасымалы саласындағы әлемдік кәсіпорынмен әріптестік мәселелері талқыланды. Әсіресе Ақтау және Құрық порттары арқылы серіктестікті жан-жақты дамыту жайы қаралды. So it's a pleasure to see you, Prime Minister. Ask me. Сіздің компанияңыздың әлемде беделі жоғары. Сондықтан өзіңіз басқаратын құрылымның Қазақстандағы экономикалық жобаларға тікелей қатысуы мол пайда келеді деген сенімдемін. DP World, we are a company logistic port operation. We are in. Сізбен кездесу мен үшін зор мәртебе. Әлемдегі 40 мемлекетте біз логистикалық жобаларға қатысып келеміз. Осы жол мен Ресейден келіп отырмын. Ол жақта серіктестерімізбен ғылыми келісім жасасып қайттым. Келешекте Ресейдің солтүстік және Арктика бағытында логистикалық байланысын дамытқымыз келеді. Жолдың ұзақтығы 11 000 шақырым болмақ. Сол арқылы Лондон, Токио бағыттарына тауар тасымалдау уақыты қысқара түседі.